Солай да солай, қарағым, жанымның таппай қалауын. Мен дағы Мұқағалидай 30-дан асып барамын. Күндерім қайран, күндерім кетті екен қайда білмедім. Жоғалған жастық шағымды қайтарып берер кім менің? Қыдырдық, жүрдік, тойладық, қызыққа ешбір тоймадық. Уақытым қайда кетті деп отырмын енді ойланып. Уақыттан бәрі жеңілер, жол жоқты артқа шегінер, осы күн, осы сәт бізге бір-ақ рет қана берілер. Уақыттан асқан билік жоқ, уақыттан озған жүйрік жоқ, адамға Алла бұйыртқан уақыттан қымбат сыйлық жоқ. Өзіңді өзің алдама, уақытты салма саудаға, 24 сағат берді Алла, балаға, кемпір шалға да. Өткізе бермей жайғана, уақытты жарат пайдаңа, 24 сағат тең уақыт берілген кедей байға да. Уақытты жарат пайдаңа, қолыңды босқа байлама, 24 сағат сенде де, 24 сағат байда да. Осыған досым, осыған досым не дейсің? Өзіңді кімге теңейсің? Уақытың бірдей о неге, анау бай ал сен кедейсің. Мейірімін төгіп саған да, мүмкіндік берді хақ Алла, денсаулық пенен уақытты берген ғой тегін адамға. Неге біз осы, неге біз ұмытып кете береміз, денсаулық пенен уақыттың қадірін білмей келеміз. Оңымнан туып тұрсайын, уақытты дұрыс жұмсайын, несие уақыт берілген 24 сағат күн сайын. Осы бір мысал жетпей ме, ойыңа әсер етпей ме, бір күннің 8 сағаты ұйқыға ғана кетпей ме? 8 сағат не тегі, дейсің бе, уақыт жетеді, 12 айдың 4 айы ұйқымен сонда өтеді. 30 күн жүріп табатын, 60 мың болса жалақың, жұмыста өтер сол үшін 240 сағатын. Уақытың, ақшаң, табысың, жұмсалар бәрі тән үшін, ішесің, жейсің, кетеді барлығы қарын қам үшін. Барлығы қарын қам үшін, не істедің сонда жан үшін? Жаныңа бір сәт уақыт бөл, бойыңа иман дарысын. Несіне жанды қинаймыз, дүние байлық жинаймыз, бізге өмір берген Аллаға бір сағат уақыт қимаймыз. Әр сағат, әр күн, әр апта, бағынар ғұмыр сағатқа, уақыты жетіп піспей ме, қазанға салған тамақта. Шуағын көктем төккенде, мерзімі келіп жеткенде, уақытқа үнсіз бағынып, өседі гүлдер шөптерде. Үгітіп жолға тасталған, мына құм бұрын тас болған, уақыты бітсе мың жылдық, жұлдызда құлар аспаннан. Өз қамын ойлап жас бала, бұрмайды мойнын басқаға, ақыр заманның адамы уақытын сатар ақшаға. Жаратқан Алла жар болып, жаралдық жоқтан бар болып, туғанмен бәрі бала болып, өлмейді бәрі шал болып. Жас өткен сайын кісілер, уақыттың сырын түсінер, азайып сеннен үлкендер, көбейер сеннен кішілер. Жастық шақ өтсе оралмас, жас болып ешкім қала алмас, ақшасын төлеп әйелдер қыз күнін сатып ала алмас. Ойлама бәрін білем деп, шалқып та тасып жүрем деп, уақытың алтын қазынаң жұмсауың керек үнемдеп. Айбының асып тұрса да, байлығың тасып тұрса да, уақытың ақшаң қолдағы, ақшаңды босқа жұмсама. Ойланып көрші жарқыным, керек пе қымбат алтының, өмірің қалса жарты күн, уақытың қалса жарты күн. Үйдегі затың тоналса, қалтаңнан ақшаң жоғалса, іздейсің жоқтап өкініп, уайымға батып о қанша. Ойланбай неге келеміз, дүние десе өлеміз, уақытың өтсе жоғалса, уайымдамаймыз неге біз? Жас болып мәңгі жүрмейсің, мәңгілік өмір сүрмейсің, үнемдеп жұмса уақытты, бітеді ол қашан білмейсің. Қалжыңбас ағам тойда жүр, қаңғыбас жеңгем қайда жүр, 20-дан асқан бір інім бала боп әлі ойнап жүр. Құрметке не бір белендік, халыққа қайтып не бердік, мемлекетімнің уақытын жұмсап жүр қайда шенеунік. Алданып жалған 5 күнге, алдамшы ғұмыр кештің бе, жоғалтып алған уақытты бере алмас тауып ешкім де. Минутты әрбір бағала, секундты әрбір сарала, уақытты қайда жұмсадың, есептеп үйрет балаңа. Балаңды үйрет жасынан, іздесе табыл қасынан, сенің бос өткен күндерің өтпесін оның басынан. Өмірдің уақыт бөлшегі, тұрмайды күтіп ол сені, уақытты босқа жеп жатқан, іздеп тап артық нәрсені. Мен үшін әр күн ұлы күн, Құдайға шүкір тірімін, бір минут уақыт деген сөз, бір үзік менің ғұмырым. Уақыт жоқ менде көкті кектенер, қызғанып іштей жек көрер. Уақыт жоқ менде, уақыт жоқ біреуге ренжіп өкпелер. Уақыт жоқ менде біреуге жамандық ойлап тілеуге. Уақыт жоқ менде, уақыт жоқ біреуді сынап мінеуге. Уақыт жоқ менде ашуға, жылауға, бір сәт жасуға. Уақыт жоқ менде, қысқасы уақытты босқа шашуға. Бір сағат бөліп балама, бір сағат бөліп анама, жақсылық қылсам біреуге, бір күнім менің садаға. Әдемі сағат таңдайсың, көресің ұстап әр қайсын, 10 сағат сатып алсаң да, уақытты сатып алмайсың. Күн батты енді кештеме, ісіңді істе кеште де, мерзімі өтсе қарызға, бермейді уақыт ештеңе. Қайтарылмайды бұл уақыт, қайталанбайды бұл уақыт, таппайсың ертең іздесең, қайта оралмайды бұл уақыт. Уақытай уақыт зырлайды, артынан мойын бұрмайды, кешіксең бітті ол сені бір секунд күтіп тұрмайды. Өткенді жалғай алмайсың, тағдырды таңдай алмайсың, қулығың күшті болса да, уақытты алдай алмайсың. Уақытты жинай алмайсың, біреуге сыйлай алмайсың, уақытың бітсе сен оны қарызға сұрай алмайсың. Біреудің күні өтпейді, біреуге уақыт жетпейді, есептеп үйрен уақытты, еңбегің зая кетпейді. Бұл өмір деген қасқағым, өтерде кетер жас шағың, сыйлатқың келсе өзіңді, уақытын сыйла басқаның. Білмесің ертең нетесің, қай жерге дейін жетесің, өмірдің жолы сен қанша уақытты жүріп өтесің. Сен қазір жассың, баласың, іздегеніңді табасың, қолыңнан тұрған уақытқа барлығын сатып аласың. Ақшаны ойлап құнықпа, күнәға батып бұлықпа, ұмтыламын деп ертеңге, бүгінгі күнді ұмытпа. Жаныңа шуақ нұр беріп, қуанты бүгін кім келіп, жазып жүр жақсы нәрсені бүгіннен бастап күнделік. Бүгіннен баста барлығын, бүгінің жұмбақ тағдырың, ертеңнен емес бүгіннен басталсын сенің әр күнің. Бұл уақыт деген шынымен, өлшенбес сағат тілімен, өлшенер уақыт іспенен, не істедің бүгін күнімен? Не істедің бүгін күнімен? Не істедің бүгін түнімен? Ісіңнен сол бір не қайыр, не пайда соның бірінен. Өмірдің құнын білдің бе? Жоқ босқа өмір сүрдің бе? Жұмсадың қайда уақытты? Не істедің осы бір күнде? Түнімен жүріп көшеде, үйіне жеттің нешеде? Бір сағат уақыт күн сайын бөлдің бе әке шешеңе? Ұйқымен өтті неше күн, күлкімен өтті көшек неше күн. Барғанда Құдай алдына бересің соның есебін. Қазаққа қарап таңғалам, Құдайын ойға алмаған, уақытын босқа өлтіріп, өздерін өзі алдаған. Ішетін жейтін жатып ап, байқашы жұртты бақылап, уақытша ғана нәрсеге уақытын жұмсар ақымақ. Дүбірін сезіп алыстан, заманмен мынау жарысқан, уақытын дұрыс жұмсайтын адамдар нағыз данышман. Әй, өмірін ойлап талайдың, тарихын зерттеп қараймын, бір күнін босқа өтпепті Яссауи Шоқан Абайдың. Өмірдің мәнін ұғып ал, білім ал, бәрін біліп ал, қадірін білген уақыттың қазақтан шыққан ұлылар. Неге біз осы, неге біз нәпсіге ғана ереміз, 5 уақыт намаз оқымай, 5 сағат кино көреміз. Өтірік сөзбен өсекпен, жастардың күні ай бос өткен, агентке кірер көз ісіп, ояна салып төсектен. Не деген қызық жандармыз, ертеңге сеніп алғанбыз, бәрі алда тұрған сияқты, күтеміз бәрін алдыдан. Алдан біз, 40 жыл шыдап күтмейлі, бітпейтін нәрсе бітпейді, ертеңгі күнді күтеміз, ал уақыт бізді күтпейді. Басымыз сосын әттеңе, үлгермей соңғы сәттерде, бос өткен уақыт күнә боп, жазылар амал дәптерге. Ажалың жетсе өлерсің, қиямет күнін көрерсің, уақытты босқа өлтірсең, сол үшін жауап берерсің. Өткізбе бекер күн айды, ұмытып кетпе Құдайды, қарызға берген уақытын сұрайды, ертең сұрайды. Берілме бекер құройға, езілме босқа мұңайма, ойланшы не істеп отырсың, не дейсің ертең Құдайға. Аспанда тұрған күн сағат, барлығын байқап тұр санап, кірерсің мүмкін жұмаққа, сауапқа батсаң бір сағат. Жақсылық жаса қайыр қыл, ажалың келсе дайын жүр, уақытың өтпей тұрғанда иманың үшін уайым қыл. Уақытың бітсе нетесің, жұлдыздай ағып өтесің, қара жер дейтін қуысқа кіресің дағы кетесің. Уақыт қатал уақыт, тасты да тастар уатып, бос өткен менің уақытым, жанымды жатыр жылатып. Қазағым менің тұршаман, қылармын қызмет бір саған, уақытым менің уақыт бақытым, еліме арнап жұмсаған. Тыңдашы, тыңда шаршама, бір сөзім есте қалса да, айтам деп уақыт туралы, уақытым кетті-ау қаншама. Мейірімі түсіп Құдайдың, болсыншы ұзақ жыл ай күн, уақытын алсам бекерге, халқымнан кешірім сұраймын.